Ұлттық қауіпсіздік комитеті, Сырбар сыртқы барлау қызметі және Қазақстан Республикасы президентінің күзет қызметі арнаулы мемлекеттік органы болып құрылмақ. Дәл қазір Сенаттың жалпы отырысында арнаулы мемлекеттік органдары мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу бойынша заң жобасы қаралып жатыр. Нормативтік құжат аясында бұл құзырлы құрылымдар бөлек бір орган болып бөлініп шықты. Ұлттық қауіпсіздік қызметі, президент күзетінің қызметкерлері қайтадан аттестациядан өте ме деген сауал көтерілді. Сенат депутаттары арнаулы мемлекеттік орган қызметкерлерінің біліктілігін анықтайтын сынақтан өткізу қажет деп тапты. Бүгін Сенаттың жалпы отырысында бас аяғы 10 мәселе қаралмақ. Олардың қатарында Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорына да қатысты біраз мәселелер талқыланды.